Сіздер ардақтаған ипотекалық дәрігер ат YouTube каналыма қош келдіңіздер. Есім Рүстем болады. Бүгінгі тақырыпта сіздерге ломбард жайлы айтып бергім келіп отыр. Өмірде неше түрлі жағдай болады. Қысылтаяң кезеңде бір жылдам ақша керек кезде өзіміздің алтын бұйымдарымызды, құнды заттарымызды осы ломбардқа өткізіп жатамыз. Яғни жылдам ақша алу үшін, қыжалдықтан шығу үшін да кейін сол заттарды алмай кетіп те жатамыз. Немесе сол қарызды кешіктіріп төлеп жатамыз. Осы кешіктіріп төлегеннің сізге қандай зияны бар, сол жайында айтып беретін боламын. Егер ипотека болашақта баспана алғыңыз келсе, оның сізге тигізер қандай теріс шағы бар, ол жайында айтып өтетін боламын. Сондықтан видеоның соңына дейін көріңіздер. Айтпақшы, мен каналыма жазылуды ұмытпасаңыздар, шын жерде подписаться деген кнопканы басып қойсаңыздар болды. Құрметті достар, тақырыпты бастайын. Қазақстанда кішігірім қаржы ұйымдарының 3 түрі бар. Микроқаржы ұйымдары, кредитный товарищество, КТ деп аталады, немесе ломбардтар. Мына ломбард пен микроқаржы ұйымдарының екі ғана нәрсе айырады. Ну, айырмашылықтары бар. Микроқаржы ұйымдары 20 мыңға МРП-ға дейін қарыз бере алады, оның құны 58 миллион теңгеге дейін сіздерге қарыз бере алады. Ал ломбардтар 23 миллион теңгеге дейін ғана қарыз бере алады. Бұл бір айырмашылығы. Екінші айырмашылығын қазір осы тақырып барысында сіздерге түсіндіре кететін боламын. Қараңыздар, ломбардтар қарызды тек кепілзат қойғанда ғана береді. Бұлай без залоговый деген жоқ. Міндетті түрде бір затты залогқа тастап, одан кейін ғана қарыз ала аласыз. Міне, бұл екінші айырмашылығы. Енді қараңыздар, кепілзатты дер кезінде алмасаңыздар, мысалы бұл алтын қойдыңыз, компьютер қойдыңыз, ноутбук қойдыңыз да, оны дер кезінде өзіңіз сатып алмасаңыздар, ломбардтың өзінің құқығы бар, оны сатып жіберуге. Түсіндіңіздер да? Арғартай, сол кепілзатты ломбард өзі сатқан кезде, оның құны сізге берген қарыз құнынан аз болса, ломбардтың сізге деген ешқандай арышағымы жоқ. Кейбір оқырмандарым сұрап атады, мен ломбардқа жаңағы ноутбугімді өткізіп едім қымбат бағада. Кейін ол ноутбуктың бағасы түсіп кетті, олар енді сатады, ар жағындағы разницасын маған жаңағы сотқа беріп, немесе коллекторларға беріп қудалай ма деп. Ондай жоқ, құрметті достар. Алтын өткіздіңіз 50 мың теңгеге. Ломбард оны 45 мың теңгеге сатты. Болды, сізге ешқандай арышағым жоқ. Сіздер басында договор істегенсіздер. Міне, біліп жүріңіздер осыны. Енді, құрметті достар, маңызды жаңа ақпарат. 2021 июннен бастап Ұлттық банк қаржы агенттігін реттеу агенттігі, я, бірлесе отырып, мына микроқаржы ұйымдар, оның ішінде ломбардтар бар, жаңа микроқаржы ұйымдары бар, барлығыне лицензия алуды міндеттеді. Яғни олар заңды жұмыс жасау керек болды. Бұрын мысалы олар заңсыз жұмыс жасаған болатын, ешқандай лицензиясы жоқ, ойна келген істеді, өзінің проценттерін қойды, қазір заңды жұмыс жасайды. Жалпы Қазақстанда лицензиясы бар 594 ломбард бар екен. Енді бірнеше атап өтейін: М ломбард, МК ломбард, Астра ломбард, Сейф ломбард, Золото деген сияқты ломбардтар толып жатыр. Барлығының лицензиясы бар. Лицензиясы бар ломбардтарды сіз осы Ұлттық банктің ресми сайтынан көре аласыздар. Оны неге айтып атырмын, қазір құрметті достар түсіндіре кетейін. Ары қаратай, лицензиясы бар ломбардтардан сіз кепілзат қойып қандай да бір займ қарыз алсаңыз, сіздің қарызыңыз жайында ақпарат бірден Первый кредитный бюро деген болады. Бүткіл жаңа қаржы ұйымдарының кредиттік тарихтарын өздерінің базаларында сақтайтын бұл ешкімге тәуелсіз ұйым соған бірден отчет жібереді. М ломбардқа бардыңызда алтыныңызды салып қарыз алдыңыз, олар ертесі Первый кредитный бюроға сіз жайында ақпарат жібереді. Міне, бәлен байып бәленше алтынын салды, бізден осынша қарыз алды, ай сайынғы төлемі осынша, қарыз сомасы осынша деген сияқты ақпарат бірден кетеді. Не үшін ол кетеді, қазір сіздерге айтайын. Себебі олар лицензия алды, олар заңды жұмыс жасап жатыр. Ары қаратай, мынандай бір оқиғалар болады. Клиент келеді маған, например, баспана алайын деп жатыр, кредит историясын тексерген кезде кейден былай шығады. Ай сайынғы төлем шығады, яғни М ломбардқа алтынын өткізді, оның ай сайынғы төлемі 5 мың теңге деп шығады. Мысалы да, немесе бір клиентте былай болады, Астра ломбардқа барды, пример ретінде айтып атырмын, мысал ретінде, Астра ломбардқа барды да, автокөлік алды. Қарызға автокөлік алды. Ломбардтар бар ғой кейде, қарызға автокөлік береді. Толық қарыз сомасы шығып тұрады кредитный историясын, расход ретінде. Көліктің бағасы 4 миллион болса, 4 миллионды бірден жазып жіберетіндер болады. Көрдіңіз ба? Сондықтан ломбардқа барып, қандай да бір зат қойып, кепілзат қойып, қарыз алатын кезде, немесе автонесие рәсімдейтін кезде, ломбардтардан немесе микроқаржы ұйымдарынан сіз олардан бірінші сұрауыңыз керек. Менің ай сайынғы төлемім шығып тұра ма кредитный историядан? Жоқ әлде бүткіл жаңағы мүліктің бағасы құны шығып тұра ма деп,
кейбір клиенттерден шығады мысалы, бүткіл құны шығып тұрады да, ол кісілердің доходы жетпей қалады. Оған қарызды жауы керек сосын. Көрдіңіздер ме? Енді көпшіліктің жіберіп жататын қателігі мұқият тыңдаңыздар, құрметті достар. Мына ломбардтан займ аламыз да, оны кешіктіріп төлейміз. Кейде оны алмай қоямыз. Құрсыншы. Ломбард өзі сатады, бітті, мен ешқандай қарызым жоқ дейміз. Олай жасаудың қажеті жоқ. Сіздер кредит историяларыңызды құртасыздар. Әр ломбард арғалай 60 күн, кейде 15 күнге береді, кейде 75 күнге береді қарызды. Кейбір ломбардтар 2 жылға, кейбір ломбардтар 3 жылға дейін қарызды рәсімдеп береді сізге. Яғни сіз қарызды кешіктіріп төлесеңіз, бірден просрочкаға өтесіз. ПКБ-ға олар отчет жіберіп отырады. Екінші деңгейлі банктер сияқты, яғни просрочный сумма осынша. Осынша күн кешіктіріп төледі қарызды деп. Ол сіздің кредитный историяңызды құртады, құрметті достар. Әр ломбардта күніне өзінің қосатын заңды проценттері бар. 0,4% сумаға байланысты. Міне, құрметті достар, сондықтан ломбардқа зат өткізіп, оны төлемей немесе кешіктіріп төлеп, ертең кредитный историяңызды құртып алып жүрмеңіз. Менің YouTube каналымда плейлист бөліміне өтіп, кредитный история бөлімінен кредитный историяны қалай алу керек, кредитный историяға талдау видеоларын міндетті түрде көріңіздер, тексеріп жүріңіздер. Ертең сізге кедергі болып жүрмесін. Құрметті достар, тақырып осы, қолданыңыздар, лайктарыңызды аямаңыздар, каналға жазыңыздар, келесі видеода кездескенше, сау, саламат болыңыздар.